Өңірде ғалым мифолог Серікбол Қондыбайдың 55 жылдығына арналған музей қызметкерлерінің арасында республикалық симпозиум өтті. Шараға алыс жақын облыстар мен шетелден келген ғалымдар да қатысты. Симпозиум ғалымның ғылыми мұрасына арналған музей экспонаттары мен шығармашылығындағы мифология мазмұнын түсіндіру мәселелерін зерттеуге бағытталған. Шара алдымен Маңғыстау ауданындағы Серікбол Қондыбайдың ғылыми еңбектері сақталған музейден басталды. Мұнда еліміздің және шетелден келген ғалымдар бас қосып, Серікбол жұмыстарымен танысты. Жалпы аталмыш музейдің жұмыс жасағанына 8 жыл болса да үлкен жетістіктерге ие. 2021 жылы республикада ең үздік ауылдық музей номинациясын алған. Музей ашылғалы 3 республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өткен. Мына енді үлкен шығармашылық кітап емес, музейдің осы 8 жыл өміріндегі не істеп не қойғандар туралы шағын информациялар. Сіздерге үлгі болар. Одан әрі пленерлік жиындар өтіп, Әбіш Кекілбаев атындағы облыстық мұражайда секциялық отырыс ұйымдастырылды. Бұл ауқымды шара мемлекет тарапынан қолдау тапқан. Осы шараға арнайы келгендердің бірі француз тарихшысы. Благодаря Серікбола Қондыбаева. Серікбол Қондыбайдың арқасында мифологияға басқаша көзқараспен қарауға болады. Оның көрсетіп кеткен ғылыми зерттеулері әлі де жалғастыруға болады. Менің ойымша ол өте маңызды жұмыстардың бірі. Совет үкіметі заманында тарихты зерттеуге мұндай кеңшілік болмады. Енді осындай қайнар көздің арқасында өткен кеткен тарихқа басқа қырынан қарауға мүмкіндік бар. Айта кетейік, алдағы 3 жылға Серікбол Қондыбайдың шығармашылығын ұлттық деңгейде дәріптеуге арналған жоспар бекітілді. Бұл іс-шаралар жоспары 30-дан астам тармақтан тұрады. Ғылыми зерттеулерді насихаттау, үлгілеу үшін өтіп жатырған іс-шараның маңызы зор. Осы ғалымдар, жазушылар, ақындар біздің байлығымыз. Серікбол Қондыбай ағайда бір ғана, сіз өзіңізді айттыңыз, бір ғана ғылыми жақтан қарайтын нәрсе емес ол. Мифология зерттеу деген өте қиын нәрсе. Мен өз саламда осы. Мифология менен байланысты бір нәрсе жазғанда, шынымен де оның қиын болғанын өзіңіз де көресіз. Мен 4 томдық кітабын оқыдым, 3 томын аудардым. Ол кең қараған, көзқарасы кең. Жиында философтың әдеби туындылар жинағы мен монографиялық еңбектері насихатталды. Серікбол Қондыбайды зиялы қауым қазақтың екінші шоқаны дейді, өйткені оның ғұмыры тым қысқа болды. Бар жоғы 36 жыл ғұмыр кешкен ол өмірінің соңғы жылдарын арбада өткізді. Аяғымнан айырылдым деп саруайымға берілген жоқ. Сол жылдары Серікбол ғылымға түбегейлі бет бұрып көп еңбек етті. Қазақ мифологиясына арнап 16 том кітап жазды. Қазір оның еңбектері орыс және ағылшын тілдеріне аударылды. Алғаш рет Серікбол Қондыбайдың атына ұйымдастырылған республикалық симпозиумның соңында тарихшылар мен ғалымдар мифологтың атына ашылған мектеп қабырғасындағы кабинеттер мен музейлерді аралап шықты.